Электронды бейне камералармен жабдықталған патрульдік автокөлік қаланы аралап шықты. Екібастұз қаласы бойынша мемлекеттік кірістер басқармасы, әкімшілік полиция қызметкерлері және жеке сот орындаушыларымен бірлесіп, көлік салығын уақытында төлеу мәселесі бойынша авторейд жүргізді. Естеріңізге сала кетейік, жеке тұлғалардың көлік салығын төлеу мерзімі ағымдағы жылдың 3 сәуірінде аяқталды. 1 сәуірінде 2022 жылдың салығының мерзімі аяқталды. Енді міне 30 күн ішінде қазір салық бұйрығы шығып, төлемеген салық төлеушілерге олардың материалдары, салық бұйрықтары жеке сот орындаушысына жолданатын болады. Өндіріп алу үшін. Қазіргі таңда міне Екібастұз қаласы бойынша, көлік салығы бойынша 110 миллионға жуық қарыз бар. Жеке сот орындаушылары мәжбүрлеп өндіріп алған жағдайда салық берешегі сомасына 25% мөлшерінде қосымша төлем өндіріліп алынады. Бұл ретте есепшотты бұғаттау және шетелдерге шығуға шектеу қойылу сияқты ыңғайсыздықтар бар екенін де атап өткен жөн. Артық шығындар мен проблемаларды болдырмау мақсатында мемлекеттік кірістер басқармасы салықты мерзімінде төлеуге шақырады. Бір күндік рейд барысында барлығы 138 мың теңгеге жуық қарызы бар 13 салық төлеуші анықталды. Айыппұл тұрағына бір көлік жіберілді.